Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бар жоғы 2 ингредиенттен дайындалатын бауырсақтар немесе тәтті шариктер деп те атауға болады. Соның рецептісімен бөліскелі отырмын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең бастысы, бұл бауырсақтарға ашытқы қажет болмайды. Асыққанда, жұма күні шайға пісіруге өте тез дайындалатын бауырсақтың рецептісін жасап көріңіз. Барлығын бір ыдысқа салып аламыз. Ең алдымен бізге 2 жұмыртқа қажет болады. Одан кейін қант, тұз және сүзбе, соданы салып, барлығын жақсылап блендермен езіп аламыз. Міне осындай масса болып шығады, сұйық. Содан кейін ақырындап аздан ұнымызды сала отырып, өте жұмсақ қамыр илейміз. Қолға жабысатындай етіп илеу керек болады. Қамырымыз міне осындай жұмсақ әрі жабысқақ болып шығады. Оны осындай үлкен столға ұнды сеуіп, соның үстіне тағы да жақсылап илеп аламыз. Содан кейін 2 бөлікке бөліп, рулет тәрізді етіп формаға келтіреміз. Содан кейін осындай бөліктерге бөліп, кішкентай бауырсақтарды жасаймыз. Бұл рецептің бір жақсысы, ашытқысы жасалып отырғаннан кейін көтерілгенін күтпейсіз. Бірден осындай формаларға келтіріп, бірден пісіріп кете бересіз. Келесі орташа қызып тұрған майға пісіреміз. Өйткені өте қатты қызып тұрған майға пісірсеңіз, іші шикі болып қалады, сырты қатты қызарып кетеді. Өйткені бұл бауырсақ қантпен жасалғаннан кейін сырты тез күйіп кетуі мүмкін. Міне осылай асықпай пісіріп аламыз, екі жағына аударып. Міне бар жоғы 2 ингредиенттен жасалатын бауырсақтарымыз дайын болды. Жасап көріңіздер. Асыққанда немесе таңертеңгі шайға тез жасай салуға өте дәмді, өте жұмсақ болып шығатын бауырсақтар. Қаймақпен берсеңіз, балаларға да өте қатты ұнайды. Жасап көріңіздер. Ұнап жатқан болса, комментарийге пікіріңізді қалдырып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.